Маңғыстау облысының төтенше жағдайлар департаменті 31 наурызда өңірдің шығысы мен орталығында шаңды дауыл болатындығын ескертеді. Оңтүстік шығыстан солтүстік батысқа ауыспалы жел соғады. Облыстың шығысында орталығында желдің жылдамдығы секундына 15-20 метр болуы мүмкін. Дауылда жел болған кезде үйіңіздің балконына тексеріс жүргізіңіздер. Барлық жеңіл және көлемді заттарды бекітіп тастау керек, немесе бөлмеге кіргізіп алыңыздар. Жеке автокөліктерді ауылда ағаш жанынан және ескі құрылғылар маңынан алып тастау қажет. Әсіресе балаларды қараусыз тастамаңыздар. Қажетсіз сыртқа шықпауларыңызды сұраймыз.